Art of Making бағдарламасынан көретіндеріңіз. Тырбиған ағаш, томар діңгек, солып қалған ағаш тамыры шебердің қолына түскенде, ғажап туындыға айналып шыға келеді. Қазақтың ұлттық аспабы сыбызғы. Осы аспаптың жетілдіріліп, орындауға лайықталған заманауи түрі туралы әңгіме қозғаймыз. 10 саусағынан өнері тамған шебер Жеңіскүл Дәулетова. Қазақ халқының бар өмірі салт дәстүрінен бастап, күнделікті тұрмыс тіршілігі, той думанның барлығы да әнмен әспеттелген. Домбыра, қобыз немесе сыбызғының үнін естіген сәтте қазақ халқының мәдениеті мен тарихын түсінгендей боласың. Негізі сыбызғыны бұрын ата-бабамыз қурайдан жасаған ғой. Қамыс қурайды кесіп алып, содан сыбызғы жасаған, одан үскірік жасаған әртүрлі. Кейбір қамыстардың мына екі түйіннің ортасы ұзын болады, сонда үлкен қамыстарды тауып, оның дыбысына қарай жоғары нота беретін дыбыстарға, сольға, ляға келтіріп, ұзын қамыс тауып, до деген енді кішкене қысқалау қамыстармен сондай жасап жүрген енді оны қурайдан жасап, ішін тазалайды да, сонан кейін ыстық шоқпен темірді ыстырып, тесіген тесіп, осылай ойнаған. Оның дыбысы бір қамыстың арасында, құмның арасында жүрген мынандай дыбыс, желдің дыбысы естіледі. Қазақтың ұлттық аспабы сыбызғы. Бұрынғы уақытта оны бақташының ысқырығы деп атаған. Осы аспаптың жетілдіріліп, орындауға лайықталған заманауи түрі туралы өмірінің саналық ғұмырын осы аспапты жасауға арнаған шебер Дүйсенбек Ділманов айтып береді. Мен қазір сіздерге мына қазақтың бір инструментінің бірі сыбыз жасау жолын көрсетпекшімін. Шпонды алдық. Ол мына арақи шпон. Бұл мына материалына қарап, былай қалыңдығы жұмсақтығына қарап реттеп аламыз. Енді қазір бұны клей жағып бастаймыз. Клей жағып бір 5-10-15 минуттай бір кептіріп сәл-сәл. Сосын мына трубке орап, соның сыртына резинмен орап тастаймыз. Шпон орап болғаннан кейін оны бір 3-4 сағат кептіреміз. Кебу үшін, бір-бірін ұстау үшін. Содан кепкеннен кейін резинген бәрін шешіп алып, оны тағы бір тазалап шығамыз. Сыбызғы аспабына байланысты аңыз әңгімелер аз емес. Кейде оны қурай ысқырық деп татаған. Бұлай деп аталуы да тегін емес шығар. Өйткені іші қуыс, қамыс ағаштан шыққан мұңлы дыбыс жүректі тербеп, бойыңды шымырлатып жібереді. Сыбызғының сыртқы пішіні ұзынша, флейта тәріздес болып келеді. 4-6-ға дейін дыбыс шығаратын арнайы ойықтары бар. Бұл аспапта ойнау өте күрделі, әрі асқан шеберлікті талап етеді. Өйткені сыбызғыны көмекеймен ән айтқандай демді ішке тартып орындайды. Мынау қазір жасап жатқан сыбызғымыз бұл соль, бұның ұзындығы 85 сантиметр екен. Мен одан мысалы ля деген сыбызғы бар, ол 72 миллиметр. До бұның ұзындығы 58 миллиметр. Мынау қазір осы шпонды орайтын біздің трубкамыз. Мен оны қазір ішкі бетін қайтын болады сұрып алу үшін сәл майлап қойым керек. Бұны кәдімгі өзіміздің қазақтың пісте майы дейміз, шемішке майы дейміз жаңа. Сол маймен ішкі бетін майлап қоямыз сәл.
Именно шпоном жақан-жақ клейміз сәсел кепті, енді қазір орауды бастаймыз. Сыбызғының сыртын аспап ұзақ уақытқа шыдас беру үшін арнайы қаптайды, сосын оны кептіріп алады. Бұдан кейін шебер түтікшенің ұзындығын диапазон мөлшеріне сай етіп кеседі. Одан соң аспаптың сырты тегіс болып тұру үшін ысқылап шығады. Қазір енді бәрін өлшеп, белгілеп қойдым. Енді қазір сол орындардан тесеміз қазір. Бұл енді сыбызының мынау өрнетін жағына шпонды көлденең жапсырлады. Мен оны жасырып, мына дайындап қойдым. Сосын мына ішкі беті жұп-жұқа мына жақта көрек. Ауа былай өрлеген кезде дыбысқа әсері бар. Сыбызғының үні тыңдарманды елтіп, ерекше бір күйге түсіреді. Аспаптың сиқырлы дыбысына құлақ түргенде судың сылдыры, желдің гуілі, шөптің, гүлдің, ағаштың сыбдырын естігендей боласың. Музыкант аспаптың ойықтарын қолымен ашып, жауып, үнін бірнеше ондаған метрге дейін естілетіндей ұлғайтып, қажет болғанда үнін төмендетіп, дыбыстың шығу диапазонын ретке келтіріп отырады. Қазір бәрі тазалығы бәрі бітті. Енді бұл келесі бөлмеде жаңа сыртын жаңа өзі бояуға, сосын лак тебуге барады. Сыбызғыға ұқсас музыкалық аспаптарды көптеген елден кездестіруге болады. Оны венгр, молдаван және болгар халқында кавал, башқұрлар курай, монголдар сор деп атайды. Дыбысы бойыңды баурап алатын бұл аспаптың әсемінін бүгінде Қазақстандағы көптеген музыкалық этнографиялық ұжымдар мен фольклорлық ансамбльдердің орындауында жиі естіп жүрміз. Кез келген халықтың музыкалық аспаптарына қарап, сол елдің мәдениеті мен тарихын терең біле аласыз. Тек осы музыка ғана әр дәуір мен ұрпақты, өткен мен бүгінді және келешекті сабақтастырып, бабалардан қалған мұраны кейінгілерге сол қалпында жеткізуге мұрындық болып отыр. Ағашты тек құрылыс жұмыстарына немесе жиһаз шығару үшін ғана емес, сондай-ақ үйді сәндеу үшін де жиі қолданады. Бұл материалды сапасының мықтылығына, өңдеуге ыңғайлы болуына және ұзақ уақытқа шыдас беретіндігіне қарап таңдайды. Ал енді ағашты үй үшін сәндеуге қолданатын болсаңыз, шаңырағыңыз көркейе түседі. Ағашты әйнек, металл, пластик сияқты өзге де материалдармен үйлестіріп жасауға болады. Тырбиған ағаш томар діңгек, солып қалған ағаш тамыры шебердің қолына түскенде, кез келген бөлменің сәнін келтіріп тұратын экологиялық таза ғажап туындыға айналып шыға келеді. Ағаштан жасалған шаңырақтың сәнін келтіріп тұратын осындай бұйымды өз қолыңмен де жасап алуыңа болады. Мәселен, дизайны әдемі қолдан жасалған сағат үйдің шырайын кіргізіп тұрады.
Я занимаюсь деревом. Мен ағаш өңдеу жұмыстарымен 2 жылдан бері айналысып келемін. Осы уақыт аралығында біраз жұмыс жасап, өзімнің тәжірибемді молайттым деуге болады. Сіздерге эпоксидті шайыр мен ағаштан сағатты қалай жасауға болатындығын көрсетейін. Алдымен дизайн жағынан сәйкес келетін бірнеше ағаш бөлігін кесіп аламыз. Подходящий по дизайну. После того, как мы выбрали дерево, мы... Сосын оны арнайы эпоксидті шайырдан дайындалған молдқа саламыз. Эпоксидті шайыр 3-7 күннің ішінде кебет. Жалпы сағатты жасау жұмысы 5 сатыдан тұрады. Бірінші сатысында ағаш таңдап алынады. Екіншісінде арамен кесіп аламыз. Үшінші кезеңде шайырға салады. Төртіншісінде сұрты тегістеледі. Бесінші, ең соңында сұртын май мен өңдейді. Ағаш ұстасы ағаш пен шайырды біріктіргенде ерекше үйлесімді көрінетіндігін айтады. Қалай десекте, мұның бәрі артық жерлері жонып, тегістелетін ағаштың түбіріне де байланысты болмақ. Түбірі терең болған сайын, жасалған сағат та айрықша әдемі болып шығады. После того, как я подготовил... Ағашын дайындап алған соң, оны эпоксидті шайырға саламыз. Ол үшін жиектерін жасап алу керек. Сұйық шайыр төгіліп кетпеу үшін ағаш қалыпты арнайы желіммен жапсырып алады. Қалыптың ішіне ағаш бұйымды салып, үстіне шайырды құйып шығады. Эпоксидті шайыр дегеніміз шайыр мен қатырғыштың қосындысынан жасалған синтетикалық зат. Осы екі заттың үйлесімділігін сақтай отырып, жақсылап араластырады. Сол кезде шайырдың мүлдірлігінен ағаштың бедері көзге анық көрініп тұру керек. Әрине қалай айтсақ та, ағаштан жасалған бұйымдар қашанда әдемі көрінеді. Бірақ шайыр қосылған кезде оның төзімділігі мықты бола түседі. Міне шайырды құйып болдық. Енді ауасын шығару үшін сыртқы қабатын қыздырамыз. Итак, прошло 3 дня. Шайыр 3 күннің ішінде кеуіп болды. Енді жан жағын ретке келтіріп, дөңгелетіп кесіп шығамыз. Алдымен ішкі жағын кесіп аламыз. Оны мен арнайы жонғыш құралмен жасаймын. Райымбек американдық суретші Грег Классеннің еңбектерін көргенде шабыттана түседі. Мәселен, қолдан жасалған тамаша үстелдер, ривер деген атпен танылған әйнектен жасалған тоған мен ерекше дизайн мен әзірленген әдемі жиһаздарды әсемдік пен тиімділікті үндестірген өте керемет өнер жауһарлары деуге болады. Енді сағат жасау ісіне қайта оралайық. Райымбек бұйымның бетін өңдеп, сағат тетігі тұратын ойық жасап, бетін түгел тегістеп, бетіне май жағуға кіріседі. Ең соңғы, бірақ ең басты жұмыс – сағаттың тетігі мен тілін жасау. We'll be right back.
мінекей, қарағаш пен эпоксидті шайырдан сағат жасап шығардық. Жасаған бұйымымыз әдемі көрініп тұру үшін шайырдың бетіне аздап жылтырақ септік. Ағаш та, шайыр да өте тартымды материал болып саналады. Ағаш ұстасы ақ түсті қарамен қосып, бұдыр ағашты тегіс тақтаймен үйлестіре отырып, шайырдың ерекше қасиетімен ағаштың өзіндік әдемілігін анық көрсете алды. Сондықтан мұндай заттар кез келген үйдің көркін ашып, ажарын кіргізіп тұратыны сөзсіз. Бүгін біз қазақтың ұлттық киімдерін, үй жабдықтарын, қалыңдық жасауын дайындау мен шұғылданатын қол өнерші Жеңіскүл Дәулетова жайлы әңгімелемекпіз. Жеңіскүл ғасырдан ғасырға, ұрпақтан ұрпаққа жалғасып келе жатқан қол өнердің ауқымды, көп тарапты түрімен шұғылданады. Өйткені бұндай заттарды дайындауға қол өнердің көптеген тәсілдері қолданылады. Мысалы, құрақ құрау, киіз басу, зерлеу, моншақ пен әсемдеу, кесте тігу, ою-ою. Бұның бәрін ол кезінде әжесінен үйренген екен. Бір күні шай ішіп отырып, әжемнің бір жасаған жаңағы жерге төселетін сырмағын көрдім. Қолдан ойылып жаңағы сырмақ деген жаңа жүн өнімінен жасалған, басылып жасалған, киізден жасалған. Сосын таң қалдым оюға. Бұрын мен үйде қанша үйде осы қолөнер бұйымдары болса да, шынын айтсам, мән беріп қарамаған екенмін. Енді мен сол осы қолөнерге келген уақытымда, мен сол 16 жасымда жаңағы опатты жағдайға түсіп, төсек тартып жатқан кезім болатын. Осы қолөнерге келуімнің бірден бір себебі сондықтан сол әжем жатқан кезде өзі бітіп айтатын, өзі мұғалім болған кісі, мына қолөнер киіз үйдің бүкіл жабдығын жасаған, мектепте директор болған, қазақ тілі әдебиетінен мұғалім болған. Сосын айтатын, жастың тілегін береді, адам ұмытылу керек, көру керек, жақсы нәрсе тілеп жату керек, жақсы нәрсеменен ояну керек деп өзінің жаңағы бізге айтатын ақыл сөздерін айтып отырып, сонда мен сол бұрын денім сау жүгіріп жүргенде еш қашан аңғармаппын қол өнер деген нәрсеге мән бермеген екен. Ауыр жол апатына ұшыраған бойжеткеннің болашаққа деген үміті, өмірге деген құштарлығы осы қол өнермен шұғылдана бастағанда қайта ояныпты. Қиындыққа мойымай, өмірде өз жолын, өз кәсібін, өз орнын табуға да септігін тигізген. Бастапқыда үйренем десең, өзің үйреніп ал деген әжесінің сөзі де ізденіске итермелеген екен. Ең алғашында хобби ретінде басталды. Сол кезде жаңағы әжемнің жаңағы үйретпей қойып басында сосын ары қарай үйреткені маған бір жағынан үйретпесеңіз қойыңыз өзіміз үйренеміз ана бір жігер берген сияқты да маған көр өзің дегендей. Осылайша қол өнермен шұғылданғанына 15 жылдан астам уақыт болыпты. Бұл мерзім ішінде көптеген көрме, жәрменкелерге қатысып, байқауларда жүлделі орындарға ие болған. Қол өнершілердің басын біріктіріп, өзі де тәжірибе алмасу іс-шараларын ұйымдастыруды қолға алған. Жастарға қазақтың қол өнерін үйретуге де жалықпайды. Ою өрнектер енді түрлері өте көп, оның бәрін есте сақтау енді мүмкін емес деп те айтуға болады. Мына киімдерге мысалы гүлтектес оюлар салынады. Нәзігірек келу керек қыз балаға салынатын мысалы. Жас кезінде балаларға әдемі жаңағы гүлденген жаңағыдай бір сондай бір нәзіктіктің белгісі сондай оюлар салынады.
Женскүл Дәулетова қазақтың көне салт дәстүріне жататын қыздың жасауын дайындаумен шұғылданады. Оған үй жабдықтары құрақ көрпе, жастық, шымылдық, дорба, сөмке, кілемшелер, қыздың ұзату тойына киетін киімдері, сәукеле, сыйлыққа тартылатын шапандар, әшекей заттары бәрі-бәрі кіреді. Ұлттық нақышта жасалатын бұл жасау қазіргі кезде үлкен сұранысқа ие. Қыздың жасауы, мысалы, бұны аналарымыз бар махаббатымен жасаған кезінде. Мысалы, бір қыз тұрмысқа шығатын кезде барлығы жиналып алдын ала, мысалы, қыздың жасауын бірігіп бар махаббаттарыменен, баталарыменен жасап, сол үйге барып өсіп, өнсін, көгерсін деген ырыммен берілген. Женскүлдің қолынан шыққан ұлттық нақыштағы қолөнер заттары Түркия, Индия, Ресей, Ұлыбритания, ақыш сияқты елдерге таралған. Шетелдіктер әсіресе шебердің қолмен тіккен, моншақ пен безендірген ою өрнектеріне қайран қалады. Бұл өте төзімділікті, сосын жаңағы құптылықты талап етеді. Әрбір моншақты бір талдап жинап түгу деген енді уақытты көп алатын жұмыс. Сосын адамды бір жағынан әдемілікке шабыттанасың, бір жағынан өте қиын. Қолмен жұмыс істеп отырсаңыз да бір енді бір камаз жүк түсірген күшпен күш кететін сияқты енді бұл жұмысқа. Бірақ өте әдемі, нәтижесі өте әдемі болады. Ауқымды істі бастаған Женскүл Дәулетованың көмекшісі, әрі серіктесі, туған сіңілісі Гүлшат. Ол Сән академиясының түлегі. Өз шеберханаларын ашқан апалы сіңілілі Дәулетовалар күнделікті өзбей қолөнермен шұғылданады. Дәулетовалар кезекті тапсырысты орындау үстінде. Бұл ретте құрақ көрпе дайындалуда. Мен құрақ бастап жатқан құрағым шүй құрақ деп аталады. Құрақ құрауының белгісі қыздың жасауына, жаңағы шымылдыққа осы оюды. Көбінде осы құрақты, жаңағы қошқар мүйіз құрақ үлгісін осы 2 сантиметрден құрап деп шығарамыз. Осындай матаның бетіне құрағандықтан ол өте ұқыпты және шыдамды болады тігістері. Сондықтан төселетін бұйым болғандықтан құрақты мықты етіп тігу керек. Әрбір бөлігін түйіндеп шығамыз. Женскүл Дәулетованың жұмыстары өзіндік авторлық қолтаңбасымен ерекшеленеді. Маталарды таңдауда, түстерді үйлестіруде шебердің ешкімге ұқсамайтын өзіндік көзқарасы қалыптасқан. Оның жұмыстарын бірден тануға болады. Бұл ретте еліктеушілері де аз емес екен. Әр қолөнершінің өзінің таңбасы, қолтаңбасы бар, өзінің талғамы бар дегендей. Әрбір шебердің өз талғамы бар, сондықтан талғамға талас жоқ, қолөнердің де шегіне ешкім әлі жеткен жоқ деп айталам. Енді бұл күнделікті ізденісті талап ететін, ұқыптылықты талап ететін. Енді өте бұл қолөнермен айналысатын адамның жан дүниесі де бір таза болу керек деп ойлаймын.